Филиппиндік өнертапқыш көлік кептелесінен құтылудың жаңа амалын ойлап тапты. Ол дрон тәрізді әуеде ұшатын көлік. Квизаның қаласының тұрғыны Кикс Мендоза ерекше көлікті құрастыруды 6 жыл бұрын бастаған. Көліктің құрылымы ұшатын дрондық сияқты қаңқасы темірден жасалып, ал сыртқы көміртекті талшықпен қапталған. Ол арнайы батареядан қуат алады, 1,5-2 сағатта қуатталады, ал әуеде 12-15 минут ұшады. Сынақ кезінде көлік 7 метр биіктікке көтерілген. Өзінің өнертабысын Кикс Мендоза ультра жеңіл әуе көлігі деп атаған. Қазір ол әуеде дронмен ұшу идеясын іске асыратын инвесторларды іздеп жатыр.